24 кезет ел арнасында толық мәлімет бағдарламасы армысыздар. Бортында 227 жолаушы болған Boeing ұшағы 2 аптадан бері іздестіріліп жатыр. Malaysia Airlines компаниясының лайнері наурыздың 8-інде Куала-Лумпурден Бейжіңге ұшып шығып, арада 40 минут өткен соң Вьетнам жағалауына жақын маңда оңтүстік Қытай теңізінің үстінде кенет ғайып болды. Ұшақты іздеу шарасына 26 мемлекеттің өкілдері, соның ішінде Қазақстанда атсалысты. Технология ғасырында алып әуе кемесінің монитор экранынан қалай үшті-күйлі жоғалып кеткені туралы бүгін толық мәлімет бағдарламасында баяндаймыз. Дабылда ұшақтың сынығыда су тамған жанармайдың іздері де жоқ. Лайнердің ұрлануы басты себебі ретінде қарастырылып отыр. Жер серігінен түскен деректер экипажбен байланыс үзілгеннен соң да ұшақ көкте тағы 7 сағат бойы қалықтағанын анықтады. Алайда ұшақ Қытайға емес батысқа, Үнді мұхиты бағытына қарай ұшқан. Малайзия билігі ұшақтың қалай жылжып бара жатқанын көрсететін тетікті бортта біреу қасақана өшіріп қойған мәлімдеді. Мұнан кейін әуе кемесі бағытын өзгерткен. Бұл сәтте оны автопилот басқарған. Ұшақ қалай қарай бет түзеді. Малайзия әскерилерінің радары Boeing-ті азаматтық әуе диспетчерлері көзден таса еткеннен кейін 45 минут өткенде тіркеген. Ұсынылған дерек бойынша лайнер 110 градус солға бұрылып, солтүстік батысты бетке алып, сауда бағыттары жиі өтетін Бенгал түбегіне қарай ойысқан. Ұшақ бағытын жасыру үшін тым төмен ұшқан болу керек. Malaysia Airlines әлемнің 6 құрлығына да қатынайды. Әуе компаниясының паркінде осылай 17 ұшақ жоғалып кеткен. Boeing 727-200 ұзақ қашықтыққа қатынайтын әуе кемесі. Ол 18 сағат бойы көкте самғай алады. Азаматтық авиация тарихында жолда еш жерге тоқтамай үздіксіз ұшу оқиғасы 1997 жылы Boeing-тің дәл осы үлгісімен тіркелген еді. Сол кезде де аталған лайнер Malaysia Airlines компаниясына тиесілі болатын. Осынау әуе тасымалдаушының ұшақтарына қатысты авиациялық оқиғалар бұған дейін де болған. 2000 жылы Бейжің әуежайында 1995 метр биіктікте фюзеллаж істен шығып, соның салдарынан 34 адам ажал құшқан. 1983 жылы Сингапур әуежайына 2 шақырым жерде қонуға уақталған ұшақ апатқа ұшыраған. Сол кезде әуе кемесі қатты бүлінгенмен жолаушылар аман қалған еді. Malaysia Airlines тарихында ең алғашқы оқыс оқиға 1977 жылы болды. Сол уақытта Boeing 737 ұшағының бортына лаңкес кіріп кеткен. Ол әуе кемесін басып алып, ұшақ қонуға оқталғанда қос ұшқышты атып тастаған. Осыдан кейін лайнер басқарусыз қалып, батпақты жерге құлаған. Сол рейспен сапарға шыққан 100 адамның барлығы көз жұмған. Әуе апатына көбінесе техникалық ақау емес, адам факторы себеп болып жатады. Ұшқыштың белгісіз елді мекенде қолайсыз ауа райында қателікке ұрынуын, қатты шаршауын, денсаулығының сыр беруін, тәжірибесінің аздығын, басқару тәртібін бұзуын және экипаж мүшелерінің өзара іс-қимылдарын ең көп тараған себеп ретінде атауға болады. Мұнан кейін жердегі қызметтің жіберген қателіктері содан барып қастандықтар аталады. Лаңкестік әрекеттердің бірінде қаскүнемдер лайнерді басып алып, оны құлатса, тағы бірінде жерде отырып ақ ұшақты жойып жібереді. Статистикалық дерек бойынша 1997 жылдан 2012 жылға дейін 498 әуе апаты тіркелген. Соның салдарынан ажал құшқан адамдар саны 13 мыңға жетеді. Жоғалған Boeing-ке тоқталатын болса, қос ұшқышта күдік келінді. Авиациялық радио байланыс кезінде олардың бірінің айтқан «жарайды жақсы жатып жайлы тұр» деген соңғы сөзі жазылып қалған. Сонымен қатар лайнерге ұрланған төлқұжатпен екі ирандық азаматтың мінгені анықталды. Олардың лаңкестермен байланысы болуы мүмкін. Тергеу ісінде олардың Еуропаға иммиграциялануы басты нұсқа ретінде қарастырылып отыр. Ал Қытайдың халық азаттық армиясының әскери теңіз күштері жоғалған әуе кемесін іздеу аумағын ұлғайтқанын мәлімдеді. Қытай теңізшілерінің осы мәлімдемесі жарияланатынан бір күн бұрын Курт Кобейннің жесірі әнші Кортни Лав өзінің твиттердегі парақшасында «Мен сарапшы емеспін, бірақ жақыннан қарағанда мынау ұшаққа және мұнай дағына ұқсайды» деп жазған. Бір сағаттан соң ғаламтор пайдаланушылардың біріне жолдаған жауабында Кортни бағыт көрсетілген картаның бір бөлігін орналастырып, астына «Қараңыздаршы, бұл оны соңғы рет көрген Пулау-Перак штатынан 1 миль жерде ғана» деп жазыпты. Дегенмен Boeing-ті іздеу жұмыстары басқа аумақтарда, тіпті Түркменстан мен Қазақстанның шекарасында да, Индонезия мен оңтүстік Үндістан арасындағы өңірде де жалғасып жатыр. Оны басқа әлемнен келгендер өздерімен бірге алып кеткен жоқ, ұшақтың бір жерде болуы тиіс. Осыны ойлаймын деп есімнен адасатын болдым деп мәлімдеді Кортни Лав. Назар аударғандарыңыз толық мәлімет бағдарламасы эфирде қайта жүздескенше.